Жас саясаткерлер депутаттармен жүздесті. Нағыз саясатшы болу үшін неден бастау қажет? Қалайша елге елеулі үлес қосатын, халыққа септігін тигізіп жүрген тұлға болуға болады? Осы сауалдарға жауап тауып, сондай-ақ депутаттардың адамгершілік құндылықтарға қатысты көзқарастарын білу мақсатында болашақ саясаткерлер халық қалаларымен бас қосып, қызықты әңгіме өрбітті. Кездесу Нұр Отан партиясының өңіріміздегі филиалы қабырғасында өтті. Сюжетте толығырақ. Облыс әкімімен жүздесіп, еркін алаңда әңгімелескен жастар бұл жолы депутаттармен бас қосты. Жай жастар емес, жас саясаткерлер мектебінің оқушылары. Бұлардың барлығы болашақта ел саясатына араласып, Қазақстанның келешегіне өзіндік үлесін қосуды қалайтындар. Оқып жатырған мамандықтарына қарамастан студенттер депутаттарға әртүрлі бағыттағы сауалдар қойды. Елена Тарасенкоға жайық экспедициясына қатысты сауалдар қойылса, Виктор Киянскийден саясатшының белді тұлға болу үшін неден бастауға жетекендігін сұралды. Лидерские качества. Бұл жастар апта сайын белгілі саясатшылармен кездеседі. Жастардың қуаты сезіліп тұрады, өзекті сауалдар қойды. Меніңше біз дұрыс бағыт бердік, жаңашылдықтан қашпай дамуға жет, жетістікке жеттім деп тоқтап қалмауда керек. Өзекті сауалдарға тұшымды жауап алған жастарды баса мазалайтын мәселелер тәуелсіздік күніне қатысты өткізілетін шаралар, білім беру сонымен қатар елбасының тапсырмалары төңірегінде. Кездесудің ең басты ерекшеліктерінің бірі бұнда Елена Ивановна Тарасенконың өзінің, яғни жайық өзенінің бойында жыл сайын өтетін экспедиция туралы әңгімелеуде, одан кейінгі мына Сухра Алиудинова өзінің Қазақстан халықтар ассамблеясына рөлі туралы және Виктор Владимирович Киянский бұндағы, яғни елбасының қазақ тілі мен орыс тіліндегі ұқсастықтар туралы жазылған өзінің, яғни еңбегі туралы да әңгімелеуде. Бұнда жастардың тарапынан өте көп сұрақтар қойылды. Сол сұрақтар бойынша жастар өздерінің жауаптарын, мардымым жауаптарын алуды. Әдеттегі қарапайым бас қосулардан ерекше деп бағалаған жас саясатшылардың депутаттармен кездесуі сәтті өтті. Болашақ саясаткерлер өңірімізге күнде келе бермейтін халық қалаулыларымен жиірек жүздескен жақсы болар еді деген ниеттерінде білдіріп қалды. Дина Арсалия, Дәурен Дүйсенбеев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.